Pentagon'un kopya yazmaları әлеуметтік желілерде тарап кетті. Осыған байланысты Вашингтон қатты қапаланып отыр. Өйткені жария болған деректер ақштың одақтастарымен қарым-қатынасын суытып жіберуі мүмкін екен. Неге? Бұл туралы жасанды интеллектке ие әріптесім Айсана толығырақ тарқатып айтып бермек. Айсана, құлағыңыз сөзіңізде. Рахмет, әріптес. Pentagon'un желіге тарап кеткен құпия деректері Украинаның қарулы күштеріне қатысты екен. The New York Times газеті Американың барлау қызметіндегі жоғары шенді қызметкердің сөзіне сілтеме жасай отырып, жария болған ақпараттың тым ауыр екендігін жазады. Сол себепті одақтас елдердің ақшқа деген сенімі сөйтін көрінеді. Себебі құпия деректерден ақштың ресейді ғана емес, өз көршілерінде қандитыны белгілі болды. Сондай, осы аптада әлеуметтік желілерге тарап кеткен деректерде Украинаның Бахмут қаласындағы жағдайы сипатталған. Пентагонның 25 ақпанда жазылған құжаттарында Украинаның күштері Ресей әскерінің қоршауында қалғандан жазылған. Украинаның барлау басқармасының бастығы Кирилл Буданов жағдайды өте ауыр деп бағалаған. Ал президент кеңсесі басшысының орынбасары әскерді қарумен қамтитын қойманың өзі Ресейдің артиллериялық оқтарының астында қалды деп жазған. Сол себепті Украина жаяу әскерінің генерал полковнигі Александр Псырский Бахмутқа Буркракен атты арнайы жасақты жіберуге пәрмен берген. Онымен қоса ақш барлау қызметінде Ресей қарулы күштерінің барлық жоспары бар екендігі белгілі болды. Сондықтан олар қажет болса Украинаны жоспарланған соққылар жайлы хабардар ете алатын көрінеді. Студия, бүгін осындай маңызды ақпаратпен бөліскім келді. Енді сіз өздеріңізде. Рахмет, Айсана.